Құрметті көрермен, Таңшолпан бағдарламасы жалғасуда, және бүгін біздің студиямызда ерекше қонақтарымыз бар. Өздеріңізді таныстыра өтейін. Бүгін біздің студиямызда белгілі американдық актер Хью Фрейзер және аудармашы Еркебұлан Алманов. Қарсы алсақ. Hello. Hello. Қайырлы таң. Төлетіңіздер. Көңілдеріңіз барлығы ойдағыдай. Керемет. Қонағымыз қалай екен? How are you feeling, Mr. Fraser? I feel fine, thank you very much. Өте қуаныштымын, рахмет. Өте керемет. Енді құрметті көрермендер, сіздерге түсінікті болу үшін айта кетейін. Елбасы жолы жұлдыздар тоғысқанда фильмі қазір жалғасып, яғни түсірілімі аяқталды деп айтсақ болады. Жақын арада барлық көрермендерімізге жол тартатын болады. Және сол фильмде ағылшын тілшісінің рөлін сомдаған бүгін бізде студиямызда Хью Фрейзер, яғни актеріміз осы кісі болады. Көңілі барлық ойдағыдай деп сұрақ, жалпы осы фильм барысын біздің сол ағылшын тілшісінің рөлін сомдаған актерден сұрайықшы. Фильм барысы қалай болды жалпы? Hugh, a general question. How was the filming procedure at all? How was it for you? Were there some difficulties there or no? No, there were no difficulties at all. It went extremely smoothly. I found that the crew and the director and the whole setup was extremely professional, and it all worked extremely well. Барлығы өте керемет деңгейде өтті. Команда, жалпы директор барлығының кәсіби деңгейі өте жоғары болды дейді. Ал біздің мамандарға қандай баға береді екен? How would you evaluate our professionals? Oh, 100%. 100%. Өте қуанып отырмыз енді бұған. Біздің енді актерлармен бірге осы рөлді сомдаған, оның ішінде осы елімізге белгілі актер Берік Айтжановты айтып кетсек болады. Осындай білікті мамандармен бірге жұмыс жасады. Біздің актерлардың білім деңгейі, жалпы шеберлігі актерлық қандай дәрежеде екен? Қандай баға беріпті? As we all know that you played a role in the film and you worked together with Berk Ayjanov, and how would you comment the professionalism of the actors, especially Berk Ayjanov in case? I thought Berek gave a fantastic performance. He gave the President Nazarbayev, he gave him such gravitas and dignity, and it was a pleasure to work with him. He was extremely professional and very warm and welcoming to me as well as a foreign actor. So I have enormous respect for him, for Berek. Мен шетелдік актер болғандықтан маған өте үлкен құрмет көрсетті дейді. Және де Берік Айтжанов президенттің рөлін өте жоғары деңгейде сомдады дейді. Енді бұл кісі актер, мамандығы актер, журналист, тілші яғни болған емес. Тілшінің рөлін сомдап шықты. Бұл рөлде жалпы тілші деген мамандығын жақсы түсініп па? Осыдан бастайықшы. Hugh, you play the role of journalist, but not a special journalist, we know that. You are not a journalist, we know that you're an actor. How was it for you to play a role of journalist? Could you fit on that role? Well, he wasn't specifically a journalist in the sense that you are, or your colleagues. He doesn't work for a newspaper. He's an ex-politician, an ex-member of the government, who now writes political biographies later in life. And so I've played several politicians before, and so it was quite easy for me to get into that role. Бұл роль қарапайым журналистің ролі емес. Мысалы, сіздер сияқты телевидениеге жұмыс істейтін немесе газетке жұмыс істейтін жай ғана журналист емес дейді. Бұл кезінде саясаткер болған роль. Яғни саясаткер болған адамның рөлін сомдап отыр. Кезінде мен бірқатар саясаткерлердің рөлін сомдағанмын, және де бұл маған қиынға соққан жоқ, өте оңай болды дейді. Енді расында елбасы біз үшін бір ұлы тұлға, ол кісімен сұхбаттасу былай айтқанда арман деп айтсақ та болады. Сондай кісімен сұхбаттасты мысалға. Және қандай сұрақтар қойған екен, және сұхбат барысы қалай болған екен? Hugh, a very important question. A president of Kazakhstan is a very great man for us, and it's almost a dream for every person to have a talk with him, and you had that chance. And how was it for you, and what did you talk about? Well, it was a great privilege to meet the great man. I was given 10 questions to ask him in the form of an interview, so I didn't say anything that wasn't in the script. And of course, I couldn't understand his replies. They were described to me afterwards, but as we shot the scene, I was not aware of what he was telling me, but it was a great honor to meet the president.
Елбасын көру, елбасымен сұхбаттасу мен үшін өте үлкен мәртебе. Маған 10 сұраққа дейін қою мүмкіндік берілген еді дейді. Мен әрине сол 10 сұрақтан аса алмадым. Және де елбасымен сұхбаттасу мен үшін үлкен ләззат әкелді дейді. Қандай қуаныштымыз. Енді осы рөлге, мысалға тілшінің рөлін сомдауға актер қалай таңдалыпты? Hugh, how you were selected to play this role, if it's not a secret, of course? I don't know. I simply was asked to be in it. I presume Sergei, the director, had seen my work, some film of me, but I just received an offer to play the role, and I read the script and really enjoyed it and was very delighted to accept the part. Қалай таңдалғанымды мен де білмеймін. Бәлкім Сергей Снежкин, фильмнің режиссері, сценаристі менің өткендегі киноларымды, сомдаған рөлдерімді көріп мені таңдаған болатын. Содан кейін мен сценарийді оқып, сценарий маған ұнады, және де осыдан кейін мен осы рөлге келістім. Енді осы елімізде тағы да осындай кино картиналарға түсу ойында бар ма екен? We've done a very good job, and the premiere of this movie will be soon. But besides that, do you have any plans to play any other roles, which is, I'm shooting in Kazakhstan, or maybe will be shot in Kazakhstan sooner or later? There are no plans that I know of, but I would be delighted to work in Kazakhstan again. Менің айтарлықтай нақты ондай мақсаттарым жоқ, және де пландарым жоқ, бірақ егер де ұсыныс болып жатса, мен қуана қабылдар едім дейді. Енді жалпы осы біздің Қазақстанға келіп, біздің кереметтей осы елімізде, жерімізде киноға түсіп жатыр, жалпы әлемнің қаншалықты мемлекеттерінде фильмге осындай ұсыныс түскен екен? First of all, we are very glad that you came to Kazakhstan and played this amazing role. But besides that, how many other countries invited you or maybe inviting you? I mean, we know that you are a demanded person, and could you just share with us, maybe there are some other invitations for you? Well, I have worked in various other countries than England. I worked in America, I worked in Ukraine, Bulgaria, all over Europe. But I've no plans to go anywhere at the moment. Әрине мені Болгария, Украина сияқты мемлекеттер және де Еуропаның бірқатар мемлекеттері шақырып менімен жұмыс істескен. Бірақ қазіргі таңда менің басқа елдермен жұмыс істеуге айтарлықтай нақты жоспарларым әзірше жоқ дейді. I would say that those were mostly either British or American productions that happened to film in those countries. They weren't, as in this case, this is a film, a Kazakh film made by Kazakhstan. These were usually international productions that just happened to be filmed in those countries. Бұл кісінің айтуынша, сол мемлекеттерге, аталған мемлекеттерге шақырылу америкалық тараптан немесе Британияның тарапынан болған, яғни бұл жерде халықаралық деңгейдегі үлкен жобалар. Ал біздің жағдайда бұл кино Қазақстанның өзінің продукциясы, Қазақстанның өнімі, яғни Қазақстанда шығарылған болғандықтан, бұл былайша айтқан кезде бірінші рет осындай жерде болып тұр. Енді біздің қазақ еліне алғашқы келуі ме екен, және біздің осы қазақ елінде, Қазақстанда ұнап па? Жалпы жүру, тұру, тағамдары, ұлтығы, дәстүрі? A very wide question. Hugh, is it your first time to be in Kazakhstan, and how did you find people in Kazakhstan? Are they grateful, and what could you say us about food, about tradition, what you have noticed so far? Yes, it's my first time in Kazakhstan, and I found the country to be beautiful. I think Astana is a fantastic city. The architecture is amazing, and we came in from the airport last night, and the lights were all on. It was just superb. I found the people absolutely, extremely friendly and welcoming, both to work with and also socially. I've thoroughly enjoyed working in Kazakhstan. The food is delicious, yes, absolutely fantastic. Very, very interesting, very different from what I'm used to in England. Бұл Қазақстанға менің бірінші рет келуім, және де архитектура, және де қаладағы мына шамдардың жануы, түрлі түсті шамдардың болуы өте ғажап, өте керемет дейді. Және де адамдары
өте сондай қонақжай, тағамдар да жақсы, түрлі тағамдар бар дейді. Және де өзім тарапымнан бір нәрсені қосып жіберейін. Аэропорттан біз келе жатқан кезде бүгін қандай бір мереке болып жатыр ма деп сұраған болатын Хью менен. Мен айттым, жоқ, бізде ешқандай мереке емес, біздің қаланың күйі, қаланың кейпі әрдайым осындай деген болатын. Біздің қаладағы, Астанадағы мына шамдарға, түрлі түсті болған шамдарға қарап осындай таң қалғаны бар. Қазақ елінде күніге мереке деп айтуға болады ғой. Енді расында біздің арнамызды қазір қаншама көрермендер тамашалап отыр. Ендеше таңғы тілегін біздің көрермендерімізге арнаса. There are millions of people are watching us right now, and your morning wishes to them, please. My morning wishes are have a wonderful day, and I hope you will enjoy the film when you see it. And I must say again, it's been a great pleasure to be in your country and to work with the actors and the crew and be part of such an excellent film. Менің таңғы тілегім тек қана күндеріңіз жақсы болсын. Осы кино сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Бұл кинода түсу мен үшін өте үлкен мәртебе. Командамен және де режиссермен, директормен жұмыс істеу маған өте үлкен ләззат алып келді. Және бір соңғы сұрақ қоя кетейінші. Осы біздің жас актерларымызға өз сияқты танымал болу үшін, жақсы үлкен рөлдерді сомдау үшін қандай кеңес береді екен? The last question is for the young actors of Kazakhstan. What kind of advice would you give to be a famous person, to be a successful actor as you? Well, I think training is perhaps very important. And just, work when and where you can and enjoy the job as much as possible. You might work in the theatre, you might work in television, you might work in films, all equally valid. And I just think bring as much enthusiasm and enjoyment to the job as you can. Жас актерларға кеңесім тек қана жаттығу дейді, әрине бұл актерлық шеберлікті арттыру. Одан бөлек сіз өзіңіздің ісіңізді сүю керексіз, ол маңызды емес. Сіз кинода ойнайсыз ба, жоқ, телевидениенің актерысыз ба, кез келген жағдайда сол өзіңіздің жұмысыңызды жақсы көріп, сол жұмысқа өзіңіздің тарапыңыздан бір нәрсе енгізуіңіз керек дейді. Осы жағдайда ғана сәтті боласыз деген үміттемін. Өте орынды. Бізді тамашалап отырған жас актерларымыз болса, осы кеңес сіздердің кәделеріңізге жарасын деген ойдамын. Енді бүгін біздің арнамызға келіп, арнайы сұхбат бергендеріңізге көптен көп рахмет айтамыз, және алғыс білдіріңіз біздің атымыздан. Көп рахмет айтамыз. Thank you for coming. It's a great pleasure to have you here. Thank you so much. Thank you so much. Жұмыстардың барлығы, жоспарлардың барлығы жүзеге ассын. Yeah, we wish you good luck in your job, in your career life, and we wish that everything would go smoothly. Thank you very much indeed. Енді бізді көріп отқан көрермендерімізге қайырлы таң деп қолымызды we can shake our hand to say good morning to our viewers. Can we say that? Good morning. Құрметті көрермендер, бүгін біздің студиямызда, яғни осы Елбасы жолы киноэпопеясының жалғасы «Жұлдыздар тоғысқанда» фильмінде Джереми Вильсонның рөлін сомдаушы, ағылшын тілшісінің рөлін сомдаушы Хью Фрейзер болатын ағылшын актері бүгін біздің студиямызға арнайы келіп отыр. Сондай-ақ бізді байланыстырған, яғни аудармашы Еркебұлан Алманов. Сіздерге көп рахмет етеміз. Ал құрметті көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар, көрер қызық бізде.